Здравствуйте. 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 А что вы в общественном месте пьете? В смысле, в общественном месте? Здесь не было. Здесь и ссорим. Ну кто пьет? Ну что это лезете? Это до этого было. Шымкентте аулада күнелтетіндер пайда болды. Тұрғын үй алдындағы арнайы орнында көрпе төсегін қамдап жайғасып алғандар байқалды. Ішімдік ішкен үшеу біраз шу көтергенге ұқсайды. Тұрғындар осыған байланысты полицияға хабар берген. Қоғамдық тыныштықты бұзғандар болса, өздерінің ың-шыңсыз отырғанын айтып ақталды. Дегенмен полицейлер оларды ауладан аластатып, тұрғындардың тыныштығын бұзбауға жағдай жасады. Шымкентте полицейлер ішімдік ішіп рөлге отыратындарды қарумен жүргендерді анықтау мақсатында арнайы рейд жүргізіп жатыр. Көшедегі көліктерді тоқтатып, жүк салғыш пен салонын шолуға баса назар аударған. Осындай рейд барысында терезесін торлап алған көлік анықталды. Оның жүргізушісі бұл әрекетін мойындамастан тәртіп сақшыларына бағынбаушылық танытты. Дегенмен камерадан әрлі-берлі қашқақтаған қызға қатысты хаттама толтырылды. Тұрғын үй тілсіз жаудың құрбаны бола жаздады. Шымкентте құтқарушылардың жедел көмегі керек болды. Үй иесі аулаға шыққанда баспананың есігі іштен құлыптанып қалған. Бұған қатысты алаңдаған қожайын дереу құтқарушылардан көмек сұрайды. Шақырылымда жедел жеткен жасақ бірден есікті ашуға әрекеттенді. Әпсетте шапшаң қимылдаған топ көпке ұзамай үйге кіруге мүмкіндік берді. Бірден баспанасына ұмтылған қожайын дереу ас үйге қарай жүгірді. Себебі тағам дайындау үшін газ жағып, біраз уақыт қараусыз қалған болатын. Қарса, өзі кепті шыттырелі. Адамды ма? Шүт болмаған біткен екен. Абырай болғанда ыдыс ішіндегі су тартылғанмен қазан балқымапты. Әйтпегенде баспана өртке оранар еді. Осылайша төтеннен тұтанатын тілсіз жаудың алдын алуға мүмкіндік туды.